саламатсыздарма құрметті студенттер, мен қазақ технология және бизнес университеті технология және стандарттау кафедрасының аға оқытушысы Құрабаева Аманкүлейшанқызы. Бүгінгі біздің пәніміз наубайхана өндірісінің биотехнологиясы. Биотехнология мамандығы бойынша білім алушылар үшін бүгін біз екінші дәрісімізді бастаймыз. Дәрісіміздің тақырыбы қамырды дайындаудағы интенсификация процесі. Сабағымыздың жоспары бүгінгі нан пісіру өндірістерінің қазіргі жағдайына анализ жасау. Екінші, нанның тағамдық құндылығы және оны арттыру жолдары. Үшінші, қамыр жетілуінің химиялық жолы, ашыту процесінің тездетілуі. Бірінші тақырып бойынша нан пісіру өндірісінің қазіргі жағдайына анализ жасау. Қазақстан Республикасы мемлекеттік саясаты дұрыс тамақтануды қадағалайтын концепциясы өндірісте тағамдық өнімдердің микронутриенттермен байытылуын, ең бастысы жалпылама қолданылуын, сапасын арттыруда бірінші кезектегі шараларды қолдану, бұл балалар, ересектердің денсаулығын және тамақтанудың шешуші басты мәселесі болып табылатын мәселелерді қарастырады. Дүниежүзілік жүргізілген тәжірибелер негізінде тағамдық өнімдердің байытуы адамның өмір сүру қабілетін, микрофонды өшіреміз, және денсаулығын жақсартатынын көрсетеді. Ресурсты сақтаушы технологиясы құру, нан өнімдерінің макарон және кондитер бұйымдарының ассортиментін, дейінгі профилактикалық нұсқамасын және олардың өндірістегі көлемін кеңейту отандық ғылым алдындағы негізгі мәселе болып табылады. Бұл мәселені шешу тағамдық саланың сапалы және ағынын дамытуға және келешекте өндіріс көлемін үлкейтуді қамтамасыз етеді. Бірінші сортты бидай ұнынан жасалған нанға 10% құрғақ май тұздандырған сүт қосатын болса, ондағы лизиннің құрамы 38%, метаниндікі 30%, кальцийдікі 1,5%, рибафлавиндікі 2%-ге көтеріледі. Көптеген мемлекеттерде сүтті ақуызды нанды байытқыш қолданылады. ақш-та басқа да мемлекеттерде бидай нанын өндіргенде құрғақ май тұздандырған сүт 4-6% мөлшерінде қосу тәжірибеде пайдаланылады. Құрғақ сүтті сарысу көптеген мемлекеттерде нан пісіруге қолданады. Нан пісіруде сүтті сарысулардың тәжірибеде қолданылуы нанның тағамдық бағалығын жоғарылатты, дәмі мен иісін жақсартты, балғындығын сақтайды. Нанның ақуызының байытылуы үшін жануарлардың тек қана сүт өнімдері емес, басқа да өнімді тағамдық балық ұны және тағы да басқа қолданылуы мүмкін. Астық дақылдарының негізгі ақуызына қарағанда бұршақта және майлы дақылдардың ақуызында аминақышқылдық құрамына байланысты толық бағалы ақуыз қоры бар. Бұл қатынаста бірінші орынды сояның бобтарының ақуызына беру керек. Соя бобтарымен жұмсақ бидай дәндерін салыстыратын болсақ, оларда 3 есе көп мөлшерде 34.9% және 12.1% ақуыз болады. Соя ақуызында лизиннің жиынтығы 108.9%, ал бидай ақуызында 56% болады. Соған сәйкес метионин, цистин жиынтығы 96.6 және 92% болады. Есептеу бойынша 100 грамм соядағы лизиннің жалпы мөлшері бидай дәнінің 100 граммға қарағанда 6 есе көп болады. Соя бобында метанин, цистин 3 есе көп болады. Бидай дәнінен жасалған нанда аз кездесетін кальцийдің мөлшері соя бобында 6-4 есе көп болады. Кальцийге қатысты фосфордың айырмашылығы бидай дәнінде 1:7, ал соя бобында кешікпейміз сабаққа. Физиологиялық қолайлы қатынаста болады.
Соя бобындағы В2 витаминге бидай дәніне қарағанда 1,5 есе көп болады. Ақуыздың аминоқышқылды құрамы, құрамының тиімділігі мен құмбағы мақта және бұршақ тұқымдарында да ерекшеленеді. Құмбағы дәнінде нан пісіру шаруашылықтарында өнімдерді ақуызбен байытуда қолданылатын жоғары сапалы ақуыздың үлкен қорлары бар. Бұл жоспар бойынша күнбағыс дәндерінен алынған 3 майсызданған және жартылай майсызданған және ақуызды концентраттар немесе оқшаулағыштар қолданылуы мүмкін. Күнбағыста шұраптың оқшаулағыштарында ақуыздың мөлшері өте жоғары болады. Жеке мемлекеттерде соя, күнбағыс және мақта дәндерінің ақуызды оқшаулағыштары қолданылады. Нанды ақуызбен, витаминдермен және минералды заттармен толтырудың потенциалды қорлары дақылдандыру болып табылады. Бұл мақсатта нандағы йод пен теңіз қырыққабатының қосылыстарын көтеру үшін сәйкес микроорганизмдер, ашытқылардың түрлері және малдырлар қолданады. Нанның минералды құндылығын жоғарылауы. Нанды минералды заттармен толықтыру, нан құрамындағы кальцийдің жоғарылауынан туады. Бұл нанда және басқа жаппай қоректенетін өнімдерде кальцийдің жетіспеушілігіне байланысты болады. Алдыңғы бөлімде көрсеткендей, сүт және сүт өнімдері, әсіресе құрғақ майсызданған сүт, құрғақ және қорытылған сарысулар тағы басқа нанды кальциймен жоғары сапалы толықтырғыш болып табылады. Өйткені оның құрамында адам ағзасына сіңімді кальций лактаты болады. Сүт өнімдері кальций қатынасы дән және және нанға қарағанда қолайлы болады. Англияда 2-ші дүниежүзілік соғыстың 1-ші жылдары барлық ұндағы бор түрінде кальциймен толықтыра бастады. Кальций пайдалы ғой. Кальциймен толықтыра бастады. Бұл шара ұн шығымының жоғарылауына және фосфор үлестерінің жоғарылауына байланысты енгізілді. Ол кезде адамның тағамдағы кальций сіңіруі өте төмен болатын. Ұнға борды ұн тартқыштан қосқан кезде кальций борының 16-17% адам ағзасы арқылы сіңіріледі. Осыған байланысты қытыпке нанды кальциймен толықтыру үшін тағамдық борды пайдаланудың басқа технологиясын ойлап шығарды. Кальцийді толықтыру үшін борды пайдалануда технология ойлап шығарылған. Бидай нанын дайындауда арнайы сүт қышқылды ашытуға қосылған. Құрамында 98 кальций карбонаты бар ұнтақтарды тағамдық борды пайдаланды. Бұл ашытқыдағы 50-75% кальций боры адам ағзасымен оңай сіңірілетін кальций лактатына айналды. Қышқалдығы 12 град болатын ерекше тартылған қара бидай, онлайн дайындалған қамыр үшін сүт қышқылды ашытуға қолдану артық болып табылды. Адамдардағы жүргізілген физиологиялық тәжірибелер көрсеткендей, кальций борының сіңімділігі 37,8% көтерілген. Осыған байланысты ересектер тамағында кальцийдің ұзақ жетіспеуі салдарынан нанға кальцийді қосу орынды деп табылды. Кальций барлық сүт өнімдерінде бар ғой. Сүт өнімдерімен қосып ашытқаннан да кальций көбірек болады екен. Күнделікті тағамдар рационында витаминге жетіспеу салдарынан нанды витаминдермен толықтыру орынды деп табылды. Шығымы витаминдері аз болатын ұннан алған нанды витаминдермен толықтыру өзекті мәселе болып табылады. Дәнде, ұнда және нанда болатын витаминдердің қатынасы олардың нандағы құрамының көтерілуі екі жолмен жүзеге асады. Біріншісі, селекцияға жіберілген дәннің витамин құрамы көтерілуі керек және екіншісі, сорттағындағы дән үгіндісін қолданған кезде витаминдерге ерекше бай ұрық қалқаншасы ұнда толығымен қалады. Дәнде, ұнда және нанда аз мөлшерде кездесетін В2 витаминімен нанды толықтыру ерекше орын алған. 42 жылдан бастап сортты витаминнан алған нанды В1, В2 және басқа витаминдермен толықтыру кең қолданылады. КСРО-ның соғыстан кейінгі жылдарында нанды В1
П витаминдер мен витаминдер кем қолданылды. Сортты бидай 1 килограмм нанына 2 миллиграммға дейін және 20 миллиграмм П витаминін енгізеді. Ерекше тартылған қара бидай ұнының 1 килограмм нанына 1 миллиграмм В1 витамині сияды. Нанды толықтырушы В1, В2, ПП витаминдерден пайдалану, нан дайындау процесінде оларды жақсы сақталуына қатысты болады. Витаминдер қосылғаннан сақталуға жақсы болады. Қамырда енгізілген витамині нан дайындауда шамамен 15% мөлшерде сақталады. Сондықтан нанда бұл витамин болмаса да, онымен толықтыру маңызды іс болып келеді. Біздің мемлекетіміздегі бидай ұнынан шығарылған жоғарғы сортты бірінші сорт болып отыр. То, что нужно, ребята. Это коллективный или... Микрофонды өшіреміз. Осыған сәйкес сортты ұндарға 100 грамм витаминдер енгізіледі. ВП2, В1, 04, В2, 04. Жоғары және бірінші сортты витамин деген ұндарға 100 граммға сәйкесінше мына витаминдер жатады. ПП 3-2 және 4-2, В1 0,57 және 0,65-ке дейін, В2-де 0,44-тен 0,48-ге дейін. Нанның тағамдық құндылығына әсер ететін басқа сапалық көрсеткіштердің жоғарылауы. Нанның көлеміне, формасына, сыртқы түріне, құрылымына және қамырдың реологиялық құрылысына әсер ететін әртүрлі технологиялық факторлар өткен бөлімдерде қарастырылған. Нанның тағамдық құндылығының иісі мен дәмін жақсарту жолы арқылы көтеру маңызды іс болып табылады. Дән, ұн және нан бойынша өткізілген халықаралық конференциялардағы өнімдерді зерттейтін жұмысшылар мен зерттеушілердің докладтары бойынша нанның және нан өнімдерінің иісі мен дәмінің төмендеуіне нанды пісіргеннен кейінгі көп тұрып қалуы, қамыр дайындауда жаңа үздіксіз тездеткіш тәсілдерді қолдануы, дайындайтын кезде көп дрожь ғой, енді дрожь, разрыхлитель деген бар ғой, соларды мөлшерден көп пайдаланып қойса, механикалық процестер тағы да сондай жатады. Механикалық процестер например, көтерілу үшін оны шкафқа қою мүмкін да, ыстық қалған шкафқа қою мүмкін. Сондай жағдайларда нан тез бұзылады. Сондықтан технология факторларда орынды қолданып отыру керек, бәрінің иісін, дәмін жақсарту үшін технология бойынша жұмыс істеуіміз керек нан пісіргенде. Дәстүрлі әдіспен дайындалған қамырдың ашылу ұзақтығы сағатпен есептеледі және нан дайындау процесінде жалпы өндірістің ұзақтығының көп бөлігін құрайды. Қамыр ашылу үшін сәйкесінше үлкен көлемді шанақтар қажет болады. Ыдыстар. Бұл қамырдың жетілуін жылдамдататын маңызды мәселені шешеді және бөлуге дейін ашу айналымын өткізеді. Қамырдың жетілу процесін жылдамдату арнайы қоспаларды қолданумен және қамырға механикалық әсерді күшейту өзіндік ашылу процесі жылдамдатуға көмек береді. Жаңа айтып өткен бұрышталса түрлі-түрлі тез ашытатын қоспаларды қосса, жылдамдау ашылу процесі жылдамдатады. Қамыр жетілуінің химиялық жолы және ашытылуы процесінің тездетілуі бұл қамырдың жетілуін жылдамдатушы жолы. Әртүрлі бағытта әртүрлі мақсатта көздесе жылдамдатушы жол жасаған пайдаланады. Қышқылдағыштармен үйлесетін және қалыпқа келтіруші агент химиялық тездетушілер сияқты бірінші бағыт негізінде қамыр үстіне негізгі мақсаты иілену процесінде механикалық даму қамырды жылдамдатушы және жоғары қосымша жұмыстарды азайту болып табылады. Англияда жүргізілген жұмыстар нәтижесінде қамырға жетілуді жылдамдататын цистеин қоспасын сарысу, ірімшік жасауда ашыған сарысу
кальций бромо қосылысының бастапқы кезде бұл қоспаны қолдану кәдімгі бір фазалы уландырудың жабдықтарында қамыр дайындау мақсатын иеленуі ол сапасы жағынан тіректі әдістен кем болды. Кейіннен қамырды үздіксіз ағынды дайындау арнайы жабдықта тестинді сарысу мен кальций бромасын қолдану түзелуді және жеткізуді тездетуді илеу мен қамыр түзуге жұмсалған энергияны шығу төмендетті. Қамыр құрамында ашытқы жасаушылардың тамақтануы үшін керекті минералды тұздарды енгізу. Қамыр қыздырудың көтерілуі және ашытуды жылдамдату үшін тиімді температураға дейін жартылай фабрикаттардың температурасының көтерілуі. Осы әдістерді қолдану қамыр бөлінуінің жеткілікті ашытатын қанттар, қамырдың дөңгелек машиналары арқылы өтуі және ең маңызды көлемі жақсы, формасы дұрыс, дәмі мен иісі жақсы нан алу үшін сапалы көрсеткіштерді жіберу керек. Нанның сапалығына міндетті түрде біз көңіл бөлуіміз керек. Қамырға майлар мен белсенді заттарды эмульгаторлар қосу. Қамырға майлар мен тағамдық белсенді заттар эмульгаторлар қосу. Олар жемішке дистертті майлы эмульсиялар түрінде қоспалады, тек сапасын жақсартып қана қоймай оның балғындығын жоғалтады, бірақ қамыр түзелуін жылдамдатады. Жұмыстың қорытындысын шығарар болсақ, түзілу мен жетілу процестерін жылдамдату төңірегінде нан пісіру өндірісіне технолог жаңа прогрессивті алға жылжыған бидай қамырын жасаудың технологиялық тұлғасын осы төңіректе барлық мәселелерді шешетін әдістер мен бағыттарды орналастыру және білу қажет. Ең негізгі міндеті қамырдың қай нан түрінен жылдамдатудың кез келген әдісімен пайдалануын сапа көрсеткіштерін соның ішінде дәмі иісі бұрынғы белгілі әдістерін пайдаланатын нан қамырдың қолдану міндетті емес. Енді осы біздің дәрісіміз сіздерге түсінікті болса мына бақылау сұрақтарына жауап беремін. Тыңдап отырмыз ба? Иә. Енді мына бақылау сұрақтарына жауап беремізсіздер. Осы бақылау сұрақтарының жауабын қосылдырамыз біз қазір, соған жазып жібереміз сабақтың аяғына дейін. Жақсы. Нелеріңізді, видеоларыңызды өшіріп дайындалсаңыздар болады. Амангүл Түрәбаева, бақылау сұрақтарды тағы да бір рет көрсете аласыз ба демонстрация экраны арқылы? Тұр ғой. Көрінбей тұр ма? Жоқ, көрінбей тұр. Көрінбей тұр ма? Мен қойып көрдім ол қазір. Жақын көрейін де? Иә, енді көрініп тұр. Енді шыға беріп, сосын WhatsApp-қа жауаптарды жіберсек бола ма, фотоға түсіріп? Осы жерге жіберіңіздер, осы жерге. Дайындалып, мына микрофон мен видеоны өшіріп дайындала беріңіздер, сосын осы жерге қайтадан жібересіздер, жарай ма?
Айда, сізді естілмей қалды. Микрофон мен видеоны өшіріп дайындалыңыздар да, сосын дайын болған кезде осы жерге демонстрат экран арқылы қосыңыздар. Жақсы. Thank you.